сәлематсыңдар ма балалар бүгінгі біздің тақырып қалқанқұлақ қыржапырақ өсімдігімен танысу бұл өсімдік 17 ғасырда италияның атақты оқымыстысы Сальвени, өзі атымен яғни сальвиния ауриколата деп атауды ұсынған өсімдік оңтүстік және орталық американың тропикалық субтропикалық ә, тоқтау суларында ағысы баяу жерлерінде көптеп кездеседі жалпы балалар қалқанқұлақ жапырақ аталуы олардың өздерін суретте көріп тұрғандай дөңгеленген қалқандарының болуы яғни соған қарай отырып қалқан қыр жапырақ аталған жалпы бұлардың көк жасыл түстен қанық жасыл түске дейінгі түрлері өте көп кездеседі сальвиния аурикулата жақсы өсу үшін оны алдымен аквариумға бетіне орналастырамыз оны отырғызып біз әуре болмаймыз себебі ол аквариумның бет қабатында судың бетінде тіршілік етуге бейімделген жалпы мұнда жақсы өсу үшін суды мүмкіндігінше жиі ауыстырып фильтрация үздіксіз жүріп тұрғаны дұрыс ал жарық күніне 12 сағаттан асып кетсе температура 22-28 градустан төмен түсіп кетсе онда өсімдігіміз солып кеуіп сарғайып өліп қалуы әбден мүмкін Сальвения өсімдіктері қалқан тәрізді жапырақ күлтешелері арқылы қазғатар орналасқан жалпы бұлардың көбеюі қалай жүреді бұлар спора арқылы көбейеді бұлардың споралары өсімдіктің су астын қабатында жабысып тұрады яғни тамырында жабысып тұрады күзде су астының қабатына түсіп қыста сонда мекендеп ал көктем шыға спорадан жаңа сальвиниялар көктеп шыға бастайды сонымен қатар бұлар жақсы өмір сүру үшін суды мүмкіндігінше жиі ауыстырып фильтрация үздіксіз жүріп тұрғаны дұрыс жалпы жарық күніне бұларға 12 сағаттан артық температура 22-28 градустан төмен түсте өсімдігіміз солып кетуі әбден мүмкін Мұнда өздеріңіз көріп отырғандай видеода балықтарымыз Сальвения өсімдігінің суасты бөлігіндегі яғни тамырларына тығылып жауынан қорғанып болмаса жаңағы уылдырық шашу мақсатында паналайтын болады